Так, азан болып кетті ғой. 6 болып сағат. Тоңып қалдым ғой түнімен. Тымау түйіп қалатын болдым. Мені алдында Нурко терезені сындырып кетті. Пранк жасағанда. Мынау ісіп тұр ме суықтан? Ісіп тұрған. Матигамды пештің ішіне сап қоямын. Әйтпесе жеделдер алып кете береді. Ай, арамлар. Ерназар, қандай жерге қояды болған сізге? Е, құршы, тиіспеңдер енді ботинкама. Болды ғой, түнде алып кетемін ғой. Таяқ жейсің. Айран бар ғой сен ше. Жедел ұстап алсам айранға. Ей, нені? Не сатасың маған? Иә, құршы бар еді, тапта істей алмайсың. Қабыл ештеңе істеген жоқпын мен. Ей, Ерназар, не сен? Е, манекен олашың. Қаяққа кетті ме? Жаба салайыншы мынаны. Өзіме жейтін сәбіз алып алайыншы. Түнімен ысып қалғансың, оны арада тұрып. Так, ютуб арнамды көріп жейші. Так, менің так, ютуб арнам дейтін менің. Достар, менің ютуб арнам 450 подписчикке жетіпті. А жоқ, 449 подписчик. Достар, менің арнам тез 500 подписчикке жетіп шықшы. Мынаны деп жеп алайық. Так, таң атты ғой, ауылда бір аралап қайтайық та. Так, өстіп мен негізі достар таңертең өстіп жүгіретінім бар еді. Машинасыз жүгіріп қайтайыншы барып. Машинаға міне үйреніп қалыппын әбден. Өстіп ауылды бір круг айналып қайтайын да. Бір круг айналып қайтайын. Уа-ха. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Короче, бүйтіп сіздерге әдемі көрсетіп қояйын да достар, иә. Өстіп қойып қояйын. Өстім да. Енді былай жүгіресің ғой, короче. Осылай жүгіремін ғой. Уа, деп қайтадан камераны нарға қойдым ғой да. Өстейсің да. Қарасаңыздар, достар. Қарасаңыздар. Өстіп. Ессіз ұрамын ғой, қарасаңыздаршы. Кімді ұрайын? Мынаны қарасаңыздаршы. Өстіп ұрайын ба? Бағанағындай. Қараңыздар, раз, два, қарасаңызшы. Раз, два, раз, два, раз, два. Көрінді. Өстіп түнек ұстап қоясың. Камераны алып жіберейін. Так, о, таңертең жасаған мощный болады екен ғой, ә, ерте тұрған. Барып мұздай суға түсейін ба? Ойбай, су мұздай екен. Че там жителдер неғып өсе кетіпсіңдер, е? Е, Ерназар, сен білесің ба? Нені? Ана жақта дейтін, анау ауылдың шет жағында жедел тұрады, болмаса ол бір осы жақта жұмыс істеп жүр. Қайсысыңа қарай ме? Маған, маған, маған. А, саған ба? Короче, сол жүреді да, басына шлепа киген. И сол мына бердің бір танысы ғой, сол мына бердің бүкіл құпиясын біледі. Мына бер байлығы көп, соның сырын біледі ол. Е, Құмаш. Ой, не тыңдап тұрсыңдар, а? Не айтыпсыңдар? Е, че там, мэр? Так, мэр, амандасшы, келіпті ғой мэр дейтін. Ой. Е, че там, мэр, қалайсың, амансың ба? Е, жақсы ғой, жақсы, жақсы. Е, че там, мэр? Не істеп жатсың? Мә, фрукты қойып алған. Е, не кез ойнап отырсың ба, не? Жоқ, ештеңе ойнап отырған жоқпын. Налогтың заттары ғой. Ейде, ойын ойнайды. Так, мына киімдерімнің есігі түсіп қалыпты ғой. Иә, сондай өзі. Так, мынау не да? Ана асты ойылып қалған ба, мэр? Мынау ненің? Ей, не бар, құр бар, шық бар, ей. Не өз үйіңде жүргенде жүрсің? Шығам. Не болды бірден ашуланып қуып? Че за мына жителдер, короче, достар. Мынау мэрдің байлауы көп, соның сырын білетін бір мына жақта тұратын досы бар дейді, болмаса бұл осы үйінде жүреді, болмаса не ферма болып жұмыс істеп жүреді дейді. Е, житель, сен емес па? Кім емес па? Анау мэрдің баяғы ескі досы ше. О, мен қой. Саған кім айтты оны? Нете біліп алдым ғой. Не ма? Житель, ол мэр не сонда? Ерназар, саған мен бәрін айтуым керек. Короче, бұрын екеуміз, мэр екеуміз дос болғанбыз. И сол мэр екеуміз негізі мэр емес, мен табылғам. Анау тұрған мэрдің үйі негізі менің үйім, мынау мэрдің үйі болған. И сосын ол жерде ол мэр өзінің депутат көкелері арқылы көтеріліп кетті. И мен оған досым болғанын айттым. Сондай бір сундук тауып алғам. Ішіне бір мысалға ақша салсаң, ақшаң екі еселенеді. Бүкіл зат екі еселенеді, тек адам ғана екі еселенбейді. Түсіндім. Точно бар ма ондай негізі зат? Бұрын да болған, қазір білмеймін енді. Білмеймін, қазір осы үйге мені мэр қойып жіберді. То есть баяғы досым. Понял, понял. Достар, естідіңіздер ғой да. Короче, сондай болып тұр екен. Мына мэр, короче, ойбай, кешірші інім, мышып кете жаздадым ба? Йоу, мышып кете салды ғой. Ой, ұрысып бір салдық. Так, машинамды барып бір қыздырып қояйыншы. Ауылға енді өзім ат фермамды ашып алсам. Ап, бәрі келді. Қыздырып тұр екен. Тұра берсін. Так, мына қойларды да жинауым керек еді, менің қойларыма. Так, достар, енді ана мэрді айтады, білмеймін енді, мен көргім келіп тұр. Мен өзім сондай адаммын да. И түнде так топорым керек емес шығар еді. Короче, түн батқанда достар, мен сол, мен арада әлі суық тұр. Короче, сол мэрдің, айтпақшы, бағана мэрдің үйіне кіргенде достар, андай бір полкісінің астында бір тесік тұрды ғой, көрдіңіздер ма? Сол тесікті, походу, сол болу керек. Көрем ау енді. Так, нейха, киркамда нейха матық білмеймін, ай бәсе. Осыны аламын да барып қайтамын. Нейха матыйдан сақлаймын. Оған дейін, кешке дейін видео түсіре тұрайын. Так, Майнкрафтқа кірейік. Ойбай, белім ауырып кетті. Басқа кресло алам ау деймін, осындай цветте. Мә, сағат түнгі 12 болып уже. Шейдер болғаны кайф, аспан жап-жарық. Ей, жительдер, не алып тұрсыңдар? Үйде тұруға болмай ма не? Жей. Так, мә, мен заттарымды ұмытып кеттім ғой. Так. Так, достар, так, все. Так, мына мэрдің үйін көрейін. Чё там, жительдер? Енді алып жүрсің. Ей, мэр бір-бір тапсырған ғой. Аа. Так, есігін ашайық. Мә, ана есігін кілттеп кетті. Енді сен есігін бұзайын. Ей, не істейді отырсың, ей? Ей, мэр мына есікті бұз деген ғой. Аа. Так, ух. Так. Так, өстіп барайық та. Өстейін да. Хы. Өстіп тұрамын да, өстіп тұрамын да. Хы. Айбай, иығым ауырып қалды. Барайын да. Хы деп бұзайыншы. Хы. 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 Ох, ашылып кетті ғой. Так, мынау, мә, мэр жоқ па үйінде? Есігім сынып қалды, жаба салайын топсасы. Мэрдің полкасын көрейінші мен. Так, мына, о! Достар, көрдіңіздер ме? Алтын. Ақша, алтын. Яғни мен тиіспеймін оған. Өстіп алып алайық. Эх, қоя тұрайыншы. Ойбай, ауыр екен киімі. Айттым. Ох, айттым достар мен. Мен бір бәле бар екенін білемін. Өстіп жермен түсейік, түсейік. Вай, бай. Алмазбен апталып, алтынмен қапталған бәле ғой мынау. Сундук. Сундукта ештеңе жоқ. Сундукқа не салсаң 2 есе болады. Давайте бүйтейік. Мынаны алайық та. Сынап көрейік, давай. 1000 теңгені алайын да. Өстіп тұрып лақтырып жіберейік. Ойбай. Ішіне салайыншы болмаса. Ей, жоқ болып кетті ақшам. Ақшам жоқ болып кетті. Күтейік онда. Ей, достар, ақшам жоқ болып кетті, лақтырсам өзіме өзі. Так. О-о. Ақшамды қараңыз, достар. 1000 теңге. Қанша анау? 1000 теңге мә менің. Так, 10 мың болған ғой, достар. 1000 теңге, 10 мың теңге. 1000 теңге жақсы зат екен, е. Достар, короче, білдім. Мен мына затты алып кетемін ау деймін. Әлде алып кетпеймін ба? Білмеймін енді. Тиіспей ақ қояйын пока что. Енді қалған. Ойбай, таң атып жатыр. Мэрдің келетін уақыты болды. Қойып кетейін бүкіл. Так. Есігін жабайын да. Бүйтіп кілтін іліп кете салайын. Таң атып кетті ғой, достар. Достар, біз мэрдің шындығын білдік. Бірақ еще одан бұрын бір жақсы ақшамды 1000 теңгемді 10 мың қылып алдым. Базар нет. Жоқ, базар жоқ. Кәдімгідей көп болып қалды ақшам. Алып ақшамды сап қоймасам. Сәбіз сап қояйын, машина кілтін, телефонды сап қояйын. Достар, короче, осындай видео болды. Жоқ, бүйтейік. Бүйтіп видеоны бітірейінші. Достар, короче, осындай видео болды. Видео ұнаса арнаға жазылып, лайк басып кетіңіздер. Сондай видео болды. Айтпақшы, достар, Иско Қазақ деген жаңадан YouTube бастаған бір баланың аккаунтын описание тастап кетемін. Сол арна, сол баланың арнасына тіркеліп кетің. Мына арада көрсетілгендей арна, сол балаға тіркеліп кетіңдер, достар. Жақсы бала екен. Сол жақсы болашақта ютубер болады. Сол балаға тіркеліп кетің. Ал ендеше сау болыңыздар.